Беті аз болған сайын бағасы арзан. Елімізде төлқұжат алу үшін әр түрлі алым енгізілмек. Бүгін мәжіліс депутаттары осындай заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Оған сай паспорт 22 беттен тұрса, мемлекеттік алым 12 мың тенге, 36 бет болса, 24 мың 48 бет болса, 36 мың тенге төлейсіз. Әрі 16 жасқа дейінгі балаларға 50% жеңілдік жасау көзделген, десе де заң жобасы әлі қаралат, кейін сенат бекітіп президент қол қою керек.